9 маусымда форумды өткізіп, өте жоғары деңгейде, бизнес серіктестердің бәрі өте риза болып, рахметтерін айтып, ойымыздағыдай барлығы жақсы болды. Бизнес серіктестердің бизнесқа деген, компания Саниваның ықыластары, сенімділігі артты. Көп қыздар өздерінің еңбектеріне байланысты дәрежелеріне еге болды. Консультанттар, 20 консультант, біздің осы компанияда жұмыс жасап жүрген қыздар марапатталды. 12 менеджер, жоғарғы менеджерлар, бір лидер, екі директор Турцияға компанияның атынан 4 жылдық еңбектеріне демалып қайтуына, саяхатқа тегін путевка берілді. Сонымен, осы 2 айдың көлемінде өздерінің командасымен де бірге баруға мүмкіндік жасалынып, 2 айлық промоушн Турцияға берілді. Ендігі мақсатымыз осы бизнесті одан да ары қарай дамытып, лидерларды көбейтіп, бір айлық табыстарын миллион, 2 миллион табыс табатындай деңгейде дәрежелерін бір арттыруға үлкен алдымызға мақсат, жоспар қойып отырмыз. Бүгін, мінекей, таңғы асты ішіп, енді Алматыға қайтамыз. Сау болыңыздар, рахмет бәріңізге, атсалысқан, біздің компанияға сеніп, сенімділіктерін арттырып, уақыттарын бөліп келген барлық бизнес серіктестерге, қонақтарға разылығымызды білдіреміз.